Всех приветствую. Ассаламу алейкум, хурмет агайн. Вот мы, короче, дождались Диану Мухамеду, 12 июня. Диана, скажи, пожалуйста, сколько времени тебя продержали в Алмалинском РОВД с ребенком? 3.5 часа. 3.5, на полчаса они тебя по-любому, получается, дольше продержали. Причина и повод того, что тебя вызвали в Алмалинское РОВД, и что там было? Вызвали меня как в качестве правонарушителя по статье 488, часть 4, за то, что я участвовала... Нет, я не участвовала в митинге, митинга не было. Я пыталась участвовать в мирном митинге, за это меня сегодня осудили. Был онлайн-суд, 58 тысяч штраф. Я сказала, что я, да, вину свою признаю, но не раскаиваюсь. Это всегда говорю на суде, что я вину свою признаю, но не раскаиваюсь, и буду каждый раз ходить на мирные протесты. Так, ну вот, получается, 12 июня. Сейчас вот группа поддержки. Вот я хочу сейчас по очереди задать вопросы. Бешан, бүгін на Алмалы РОВД-ның арасында жүрсіз, соны айтып жүрсіңіз. Армысыздар ағайын. Бір жақты идеологиямен қалыптасқан Назарбаевтың жүйесі орнаған кезде бізде адам құндылығы өте төмен болып қалды. Біздің билік тек бір жақты, бір әулетті, бір мүддені ғана қорғап қалды. Халықтың мүддесін қорғамағандықтан халық қорланып, ары тапталып, намысы тапталып, құқығы тапталып, соттан сотқа сүйреліп жүрген жайы бар. Бүгін соның көрінісі өзінің кішкентай ғана баласымен соттан сотқа сүйреліп жүр. Осымен екінші рет келіп отыр міне, бір аптаның ішінде. Алтыншы сот. Жалпы бір жылдың ішінде алтыншы сот. Осы соңғы бір жұманың ішінде міне үшінші рет келіп жатыр, иә. Бүкіл халыққа айтқымыз келеді, немқұрайлықты тоқтатайық, пассивті көзқараста болмайық. Біз әділеттілікті өзіміз орнатпасақ, мықты мемлекет қалай орнайды білесіздер ма? Мықты адамдардан орнайды. Мықты саналы адамдар бар елде мықты ел болады, мықты мемлекетке айналады. Әр қайшыларыңыз жыламай құқықтарыңызды қорғаңыздар. Ер азамат, ер азамат болсын. Ел үшін тұрсын, ел үшін өлсін. Құрметті қазақстандықтар, осы бейбіт шеруге шығып жүрген азаматтарға мен айтқым келеді. Сіздер еңселеріңізді түсірмеңіздер, түңілмеңіздер. Өйткені осы 2 жыл бұрын қоғамдық көліктерде, таксиде, мысалға қоғамдық жерлерде осындай бейбіт шеру жайында, өзгеріс жайында, Назарбаевтың жүйесі жайында адамдардан кішкене сұрап, тілдескім келген кезде ешкім тыңдағысы келмейтін, бәрі қорқатын. Шерулердің болып жатқандығын бәрі біледі. Қарапайым ғана мысал келтірейін. Біздің қазақтың жігіттері, оларға ренжуді қажеті жоқ. Тек қана бұл жүйе біліп тұр, қашан Алматы, Астана қалаларында бейбіт шеру күні халық ұйымдасып 10-15 мың бірінші шыққан күні бұл жүйе 100% құлайды. Өйткені халық күтіп отыр, қашан осы ең алғашқы шыққан, былай айтқанда передовиктер қашан осындай қан болып ұйып бір тәулік тұрса, сол кезде халық бізде шығамыз, бізде қолдаймыз, бізде намыс бар. Қарында мен мысалға қоғамдық көлікке отырсам, дүкендерге кірсем, мен танып жатыр. Халық маған қолдау көрсетіп жатыр. Айтып жатыр, жай сіздер ашығыватсыздар деп атқан жоқ. Айтып жатыр, мына иттің күшіктері, сатқындар, қаңғыбастар мүмкіншілік жинауға бермей жатыр ғой деп. Билік те соны жақсы түсініп тұр. Сол үшін осы шеруге қатысқан, шеруге келген, сол маңайда болған барлық алматылық азаматтарға, Қазақстанның басқа өңірлерінен арнайы Алматыға келген барлық қоғам белсенділеріне айтқым келеді. Біз біріміз, бізде көшбасшы жоқ. Мен егерде мойныма көп алсам, ол да сіздердің арқаларыңыз. Сол себептен осы бейбіт шеруге келген адамдарды қайта-қайта шыға беріңіздер. Адреналин алып тұрыңыздар. Шалға өзінің орнын көрсетіп тұрайық. Соны айтқым келеді, рахмет. Рахмет, Диана. Біз мұнда бірінші мәселе ол әрқайсымыз бір-бірімізге қолдау көрсету керек. Сол үшін. Міндетті түрде. Иә, міндетті түрде. Ануар, вопрос к вам. 12 июня, жаркий день. Почему вы не дома находитесь здесь, в Алмалинском РОВД?
Что у вас? Ну, потому что поддержать как его, таких же будет по частям делить и брать. Ну как, надо поддержку давать таким. Смотрите, мать одна, одиночку можно так, ну прет. Смотрите, ну прет, я не знаю, против, я не знаю, оппозиционная сила, оппозиционный блок поддерживает. Мать одиночка, вы задумываетесь, потому что плохая идет в стране. А мама, я обращаюсь к охоту маме сказать, возьми еще раз один санкцию, а? Еще один раз выбей санкцию, разрешенную на митинг. В этот раз не подведем, постараемся не подвести тебя. Самый большой ресурс власти, документы, ее ресурс, это Ахмактар, дураки. Все проснулись, просто ждут, думают, в один час выйдет, в один день выйдет. Так не бывает. Шаг за шагом, степ-бай-степ, потихоньку надо выходить практическими действиями. Сколько можно быть рабами внутри? Детей своих учите рабству. Живите так, я не знаю, я лично вам не завидую. Лучше стоя умереть. На миру и смерть красна, чем так жить в этом каким, извращенном государстве, правителей извращенных. Правильно здесь говорят. Сегодня вот небольшая группа вышла, к сожалению, активных людей. В поддержку Дианы. Суд вот больше, ну как бы суд был, больше 3 часов, а с ребенком 4 часа. И я призываю всех поддержать нас, выходить, не бояться, выходить на митинг. Мы один за всех, все за одного. Да. Все правильно. Минагул Тате. Біз Диананы бүгін қолдау үшін келдік. Біз белсенділерді ешкімге ренжітпейміз. Біз біргеміз, біз бір-бірімізді қолдаймыз. Бізді қорқыта алмайсыздар. Біз еш уақыт қорықпаймыз. Алға Қазақстан. Амин. Айдасса? Давай. Ассаламу алейкум. Пришли поддержать Диану. Наша власть показывает свое ничтожество и преследуют тех, кто говорит правду. Но скоро этой системе придет конец. Да, дни ее сочтены в любом случае. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Диана қарындасымызды қолдауға келдік. Ояныңдар, қазақтар, ояныңдар. Аты жөніңізді айтсаңыз, бауырым. Қайдан боласыз, қайдан келдіңіз? Теңгілбаев Қайырғали, Маңғыстау облысы, Стан Шитвай ауылынан келдім. Алматыға. Құрметті алматылықтар, мені көріңіздер. Біздің жігіттер Ақтаудан келіп қолдау көрсетіп жатыр. Ақтаудан. А сіздер үйде мына бір жақын тұрған жерден шыға алмай отырсыздар. Ойланыңыздар. Сөйлесіңіз. Кануш Абдрахманов, я хочу сказать, дорогие граждане, что нельзя нам молчать, нельзя смотреть на произвол, который творится, нельзя терпеть, когда нам затыкают рты, потому что нигде в мире, в демократических странах люди не молчат. Они требуют, добиваются своих прав. И мы точно так же должны бороться и требовать. Иначе нам заткнут сегодня рты, завтра нас загонят в стойло. Абсолютно с вами согласен. Спасибо. Вот, получается, маленькая группа поддержки. Мы не стали всех сегодня звать, потому что знали, что Дианы выпустят. Но моральную поддержку вот мы пришли показать. Алла Казахстан. Куш прилепте, агайын. Бірге болайық.